Парламент Сенатының төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев ТМД елдерінің парламентаралық ассамблеясы кеңесінің отырысына қатысты. Бұл кездесу Санкт-Петербург қаласында өтті. Жиынға қатысушылар ассамблея мен ұйым хатшылығының 2017 жылы атқарылған жұмысының қорытындылары жайында баяндап, алдағы уақыттағы жоспарларымен бөлісті. Сонымен қатар экономика және қаржы, саяси мәселелер мен халықаралық ынтымақтастық, қорғаныс пен қауіпсіздік жөнінде комиссиялар модельдік заңдар жобаларын талқыға салды. Парламентаралық ассамблеяның жұмысына Өзбекстанда атсалысты. Айта кетек, бүгін ұйымның 47-ші жалпы отырысы өтеді. Басқосуда ТМД елдерінің мәдени ынтымақтастығы тақырыбы қаузалады.